Жалғастырамыз. Болашақ бағдарламасы көп жастың қанатын қомдап, білімін шыңдады. Тұңғыш президенттің өзі мұрындық болған халықаралық жоба аясында 16 мыңнан аса отандасымыз мұқият асып білім алды. Болашақ бағдарламасының түлегі бүгінде мемлекеттік қызметте жүрген атыраулық азаматтармен әріптесім Нұрлыбек Бағат тілдесіп қайтты. Сюжетке зер салайық. Туған жердің дамуы мен өркендеуіне өз үлесін қосып жүргендердің бірі Абзал Байсалбаев. Ол болашақ бағдарламасының түлегі. Жас маман 2016-2019 жылдары Ұлыбритания Біріккен Корольдігі, Шотландия мемлекетінің Глазго қаласы, Глазго университетінде білім алған. Енді елге оралып, мемлекеттік қызметте абыройлы еңбек етуде. Бұл мен үшін үлкен жауапкершілік. Елдің аманатын арқалау абыройлы міндет, дейді ол. Мемлекеттік ол кездегі тәртіппен, мысалы болашақ бағдарламасының түсіру тәртібінде мемлекеттік қызметшілер деген сан аталды. Өзің мемлекеттік қызметте 3 жыл өзіңнің еңбек өтілі 3 жылға жақындаған кезде осы сол санатқа мен тапсырдым, стипендияның иегері атамын. Және де келісім шартқа сәйкес мен келіп Қазақстанға осы мемлекеттік қызметте жұмыс жасауым керек. Бірақ өзім сол салада жұмыс істеп, оған болашақ бағдарламасына дейін мемлекеттік қызметте қызмет атқарып жүргеннен кейін мен әрі қарай жалғастырам деген өзімнің мақсатым бар, алға қойған жоспарым бар осы мемлекеттік қызметте. Әрі қарай осы алып кеткен шетелден алған білімімді осында жұмсайын деген үлкен жоспарым бар. Болашақ бағдарламасы көп жастың шамшырағын жағып, болашағына бағыт бағдар берді. Осындай жалынды жастың бірі Нұрбол Жаңабеков. Ол Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетінің түлегі. Қазір өңірдегі кәсіпкерлік пен туризмді дамытуға сүбелі үлес қосып жүр. Тәжірибемді жергілікті қызметте атқаруды жөн көріп, осы жылдың сәуір айынан бастап қазіргі таңда кәсіпкерлік және туризм басқармасының басшысы лауазымындамын. Енді жергілікті органда істеудің бір қызығы халықпен, кәсіпкерлермен тікелей жұмыс жасайсың. Егер де орталық мемлекеттік органдарда осы кәсіпкерліктің дамуы жөнінде қаулылар, заңдар қабылдап, мемлекеттік бағдарламалар жазсан, яғни теориялық жұмысы, ал жергілікті сол жазылған бағдарламалар, заңдар қалай қолданылады, ол кәсіпкерлерге, халыққа өз пайдасын тигізе ме, олардың проблемасын шеше ме, сол жағынан маған өте қызық болды. Айта кетейік, білім және ғылым министрлігі биыл болашақ бағдарламасы бойынша оқуға 1055 стипендия бөлген. Оның ішінде магистратура, резидентура, докторантура, тағылымдама бағдарламалары бойынша 555 шәкіртақы қарастырылған. Нұрлыбек Бағат, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.